Қазақстандағы әр екінші баланың омыртқа жотасы қисық. Дәрігерлер осылай деп дабыл қағуда. Ғылыми тілде сколиоз деп аталатын дерттің туа біткеннен көрі жүре пайда болған түрлері белең алған. Оған балғындардың дене бітімін тік ұстамауы, мектеп парталарын стандартқа сай келмеуі, ауыр зат көтеру сияқты бірқатар факторлардың әсері бар дейді мамандар. Соңы мүгедектікке әкеліп соқтыратын бұл дертті түбегейлі емдеу мүмкін бе? Алдын алу шарасы қандай? Тілші бейнематериалы. Раушан Бекееваның омыртқасы кішкентайынан қисық, оның үстіне өзге де мүшелердің тепе-теңдігін бұзған. Үшінші дәрежелі сколиоз деп диагноз қойған дәрігерлер ота жасаудан басқа амал жоқтығын айтады. Кішкене ауырады, мойным талады, қолым ауырады. Енді сол астанаға келіп жөнделеді деп үміттенемін. Алдамирдің омыртқасын түзеу үшін мамандар оған арнайы металл қойды. Енді ол алынбайды, жотаның түзу өсуіне мүмкіндік береді. Екі иығы теңесіп, еңсесі тіктелген 8 жасар балғынның қуанышында шек жоқ. Омыртқам қисық болды, маған ота жасады. Мен жазылып келе жатым. Омыртқа жотасы бүкіл дененің тірегі. Ол қисайса, өзге де ішкі органдарға кері әсер етеді. Травматология және ортопедия ғылыми зерттеу институтының мамандары жылына 100-ден астам балаға операция жасап келеді. Дегенмен ауру саны артпаса, азаяр түрі жоқ. Еліміздегі 6 миллион баланың 35-40%-ның омыртқа жотасы түзу емес. 10%-ы клиникалық емді қажет етеді. 6000-ға жуық балаға хирургиялық ота жасау керек. Күннің тең жарымын мектепте өткізетін оқушылардың партада түзу отырмауы да омыртқа жотасының қисаюына келіп соқтыруы мүмкін. Сондықтан мұны жасынан қадағалау керек дейді мамандар. Ал негізгі талап бойынша көз бен кітап құралдың ара қашықтығы 30-35 сантиметр болуға жет. Біздің мектептердегі порталардың 70%-ы стандартқа сай келмейді. Бұл жайында парламент мінберінен де талай айтылған. Ортопед мамандар болса, мектеп жабдығы бала жасына сай емес деп налыйды. Десе де білім және ғылым министрлігі тарапынан еш әрекет жоқ. Біз жолдаған сауалға да айтар жауап таба алмай, назардан тыс қалдырды. Партаның жыры өз алдына салмақ ауыр сөмкеде бұғанасы бекімеген оқушылардың омыртқасына зиян. Мұның барлығы сколиоз ауруын қолдан жасауға ықпалын тигізеді дейді мамандар. Науқастығы үдеп кетпеу үшін ауыр зат көтермеу керек. Соған байланысты жаңа мектептегі сумкалары болсын, рюкзактары болсын, соған ауыр кітаптар салмау керек. Ол әр баланың жасына байланысты, оның өзінің физикалық дамуына байланысты болу керек. Әлемнің кейбір елдерінде сколиозбен науқастанатын балаларға арнайы мектептер салынған. Ал көрші орналасқан Қытай елінде ауруды алдын алу тәсілі тым ерекше. Мектептердің кейбірінде мынадай темірлерді көруге болады. Шетелдік озық тәжірибе біздің оқу орындарында қашан қолға алынатыны белгісіз. Десе де ұрпақ денсаулығына алаңдаушылық білдірген мамандар аурудың алдын алмаса, әскерге жарамды ол, ана болар қыз сана азаяма деп қауіптенеді. Раушан Сайлауғызы, Бақтияр Омар, Қазақстан ұлттық телеарнасы.